Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрында премьералары апталығы басталды. Су жаңа қойылымдар сахналанатын 4 күнде жалпы 5 спектакль көрерменге жол тартпақ. Мәдени іс-шараның аясында сахна өнерінің қазіргі өзекті мәселелерін арқау ететін дөңгелек үстелдер, семинарлар мен лекциялар да ұйымдастырылады деп жоспарланған екен. Қазір менің әріптесім Мадина Оқас жаңа қойылымның шымылдығын ашу үшін ұлттық театрдан байланысқа шығуға дайын тұр. Ендеше кезек берейік. Мадина, сөз өзіңде. Рахмет, Қайрат. Мәдени Астананың мәдени өмірінен бірер жаңалық болсын. Жаңа өзіңде айттың, қазір Әкем театрда жап жаңа қойылымның тұсауы кесілді. Біз әуелі бақ өкілдеріне арналған арнайы баспасөз конференциясында болған едік. Ол жерде театр басшылығы бізді жаңа логотиппен таныстырып, жоспарларын бөлісті. Біздің трактовкамызда бұл махаббат үштігіне құралған адамның ішкі құндылығына, адамның жалпы қоғамның адам өміріне деген қатынасына, ол қасірет алып келеме, трагедиясы бар, ол әр персонажың соған байланысты осы спектаклімізді қойып отырмыз. Жалпы оқырман қауымға көрерменге жақсы таныс болуы керек. Бүгінгі «Қан мен тер» Ақбала спектаклі белгілі жазушы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің шығармасын негізге алған. Әрі бұл қойылым 1974 жылы Әзірбайжан Мәмбетов сахналаған спектакльдің ремейк екенін де айта кету керек. Біз бағана басты рөлдегі әртістерден алдын ала сұхбат жазып алған едік, соған құлақ түрсек. Бұл спектакльден бізге рөл беру актер ретінде мен үшін бақытты міндікені тура осы мен ойнаған Елеман ролін дәл осы Әуезов театрының сахнасында бәленбай жыл бұрын Асанәлі ағамыз ойнаған. Қазірен Асанәлі ағамыз ардегер сахнадан көріп отырады, ал мен сахнаға шығып сол кісі кезінде жарқыраған рольді сомдау әрине мен үшін үлкен сын және үлкен мәртебе, үлкен қуаныш. Ұрпақ сабақтастығы деген осы. Қазақ келіншегінің, қазақ қызының рөлі. Мен бұл театрда бір қызығы, қанша рөл сомдасам, соның барлығы көбіне шетелдік шығармалар болған. Бұл менің үшінші қазақ қызының образы. Таңертең бүгін премьераның алдында жаңа осы театрға келе жатып, жол жөнекей бір жылап алдым. Себебі қанша уақыт бойы дайындалған спектакльдің рөлдің бүгін көрерменге тай-тай басып аттанатын күні, сондықтан да бір ерекше қобалжу бар. Бағанада айтып өттік, Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театры бүгіннен бастап 4 күн қатарынан жап жаңа 5 қойылымды сахналайды. Қазіргі залдағы көрерменнің қатарында мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев, сондай ақ бірқатар өнер қайраткерлері бар екенінде айта кеткенім жөн. Ал мен негізінен театр сүйер көпшілікті рухани демалып, сергіп қайтуға шақырам. Қайрат, менің айтар ақпарым осы, сөз өзіңде. Рахмет, Мадина. Құрметті көрермен, ұлттық театрдан тікелей байланысқа шығып, ақпаратын бөліскен әріптесім Мадина Оқас болатын.